Батыс Қазақстан облысының әкімшілік орталығы Оралда жол жөндеу жұмыстары қыза түсті. Қазір 16 көшені мамандар қайта жаңғыртып жатыр. Бұл мақсатқа бюджеттен 3,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Сонымен қатар жергілікті билік кептелісті азайту мақсатында Жайық өзенінің үстінен өтетін көпірді де жөндетіп, келер айда қолданысқа бермекші. Жаз шыққалы Оралда жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Дегенмен атқарар жұмыс әлі шаш ететтен. Олай дейтініміз облыс орталығында 500-ден астам көше болса, соның 200-дейіне ғана асфальт төселген. Қалғанында қатты жамылғы жоқ. Биыл қайта қалпына келтіріліп және алдағы уақытта құрылысы қолға алынатындарының көбі қала орталығы мен орталыққа жақында орналасқан көшелер. Жергілікті билік қай жолды жөндеу қажеттігін қалалық мәслихат депутаттарымен ақылдасып отырып шешеді. Онда негізінен қоғамдық көлік көп жүретін магистралды жолдарға басымдық беріледі. Биылғы таңда 2014 жылы басталған жұмыстар аяқталды. 16 шақырым жолдардың жұмысының аяқталып жатыр. Қазіргі таңда мына 7-9 шағын аудан орталығында жол жөндеу жұмыстарын жасап жатқан көрпісіз. Проект осы деген жоба бойынша ені 14 метр, ұзындығы 1432 метр. Жаңадан төселіп жатқан бұл жолдың құрылысына облыстық бюджеттен 440 миллион теңге бөлінген. Ол Мәскеу көшесі мен Жилаев кентіне шығатын жолды байланыстырады. Ағымдағы жылы облыс орталығында жалпы ұзындығы 25 шақырым жолды жөндеу жұмыстары жоспарланса, ол бүгінде 60%-ға орындалды. Бұл мақсатқа 3,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп игерілуде. Алматы көшесі мен Еуразия даңғылындағы жұмыстар аяқталды, ал өзге көшелердегі жұмыс әлі жалғасуда. Бізде қиындық жалпы енді жоқ, бір азын-шоғын табиғаттың келеңсіз жаңбырлары болмаса, басқалай енді техникамыз бар, адамдарымыз бар, адам күші жеткілікті, ал манағы материал дейміз ғой, жаңа сырьямыз, оның бәрі жиналып тұр, зауыттарымыз дайын жұмысқа. Сондықтан бұл жолдардың құрылысы уақытында аяқталады деуге толық негіз бар. Ал Жайық өзенінің үстімен өтетін көпір тамыз айының бірі күні ашылуы тиіс. Ол өз кезегінде қала ішіндегі көлік қозғалысын біршама жеңілдете түспек. Ардақ Айбарұлы, Руслан Ғазезов, Қанат Махмұтов, Оралдан 24 KZ.